Тапанша ұстаған жігіт бүгін алматылықтардың зәресін алды. Қолына қару ұстаған азамат республика алаңы маңдағы үй тұрғындарын қорқытқан. Бұзақы бірінші осы маңдағы дәмханалардың біріне кіріп, қызметшісімен сөзге келіпті. Тапаншанда сол сәтте шығарып қоқан-лоқы жасамақшы болған. Бірақ полицияға қоңырау шалынған естіген соң ізін суытуға асыққан. Көшеге жүгіріп шыққан тентек жол жөнекей қаруын адамдарға кезеніпті. Жедел жеткен полицейлер бұзақыны тұтқындап, пневматикалық тапаншаны тәркіледі. Қалтасында ойыншық тапаншада болған. 47 жастағы азамат көрші үйдің тұрғыны екен. Таң атпай араққа тойып алғаны сонша өзінің әрекетіне қатысты сол күйі түсінік бере алмады. Не за что? Просто, блядь, ни за что. Да ничего не делал, блядь. Просто сидели во дворе? Да, вот, блядь, да и, блядь, мусора. Да, у меня зарегистрированный пистолет, блядь. Да че нахуй, черти, блядь.